Деген кім? Бұл біздің президентіміз. Нұрсұлтан Назарбаев деген кім? Ол біздің қаламыздың президенті. Қаламыздың? Еліміздің. Ол біздің еліміздің тұңғыш президенті. Ол біздің еліміздің тұңғыш президенті. Ол біздің еліміздің тұңғыш президенті. Біздің тұңғыш президентіміз. Біздің еліміздің тұңғыш президенті. Ол біздің тұңғыш президентіміз. Ол біздің республикасының тұңғыш президенті. Ол біздің тұңғыш президентіміз. Ол біздің тұңғыш президентіміз. Нұрсұлтан Назарбаев. Тұңғыш президент. Кім, білесің ба? Айта ғой. Ол біздің тұңғыш президентіміз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті. Нұрсұлтан Назарбаев, президент. Ол біздің тұңғыш президентіміз. Президент. Нұрсұлтан Назарбаев. Нұрсұлтан Назарбаев деген кім? Қазақстанның президенті. Біздің президентіміз кім? Нұрсұлтан Назарбаев. Нұрсұлтан Назарбаев Әбішұлы. Туған тілім ана тілі, өз тілім, туған тілім баба, бабам тілі, өз тілім, туған тілім адам тілі, өз тілім, туған тілім далам тілі, өз тілім, туған тілде сыры терең жаным бар, туған тілде сыры терең әнім бар. Туған тілім тіл болудан қалса егер, жүрегімді суырып ақ алыңдар. Қазақстанды не үшін жақсы көресің? Ол өйткені біздің отанымыз. Өйткені мен онда туылдым. Өйткені мен бұнда тудым. Бұл Сосын? менің отаным. Сосын? Мен бұнда өстім. Қалалармен. Қалалармен. Қалаларына бардың ба сен? Бардым. Қай қалаға бардың? Астана. Астана ұнады ма? Ұнады. Астананың қай жеріне бардың? Бәйтерегінің ішіне. Бәйтерегіне. Бәйтеректе не көрдің сен? Үстіге көтерілдің, а? Аяққа да? Сосын не көрдің? Ақ үйді. Ақ үйді. Президент отыратын жер ма? Иә. Мен ол жерде туып өстім. Сарқырап атқан сулары, құстың дауысы ұнайды. Және? Және қалаларымен көркем ұнайды. Қандай қалалар Қазақстанда бар? Астана, Алматы, Қызылорда, Ақтөбе, Өскемен. Менің туған жерім. Сосын? Мен ол жақта туылдым. Не үшін жақсы көресің? Тәуелсіздігім. Сосын? Басқа елдерге қарағанда жақсы. Қазақстан қай жері ұнайды саған? Қазақстаннан? Иә. Көп жерінен. Қандай жерлер? Астананы, Алматыны. Себебі мен сол жерде туылдым. Сосын? Сосын сол жерде мен, сол жерде, сол жерде мен туылдым. Және сол жерде өстім. Тағы кім өсті сол жерде? А? Тағы кім өсті сол жерде? Әке шешем. Сосын? Ағам. Ағам. Сосын бабаларым. Баба. Қазақстан қандай қалаларын білесің? Ақтөбе, Астана, Алматы, Қарағанды, Көкшетау, Шымкент, Хромтау. Көп білесің ғой. Ақтөбе ұнай ма саған? Иә. Қай жері ұнайды? Бәрі ұнайды. Бәрі ұнайды ма? Ақтөбеде не бар бізде? Бәрі бар. Рахмет. Бәйтеректің басына сен шықтың ба? Сарыарқаның саф ауасын жұттың ба? Өзегіңді жарып аппақ бір сезім, өз еліңнің ұлылығын ұқтың ба? Төгеді Есіл төңірегінде өмірлан, өз астанаң өз қолыңмен соғылған. Енді, қазақ, бір біріңді аяла, түбі бірге түп қазаққа шоғырлан. Алатауда қалды жылдар ең асыл, естілдің де жандай ыстық жағасы. Жан даламның Алматы мен Астана, көздерінің ағы мен қарасы. Молодец.